Қазір сары аймақта тұрған Алматы қауіпті қызылға өтуі мүмкін. Мегаполисте ауырып жатқандардың дені балалар. Антирейтингтен түспейтін шаһардың кәсіпкерлері кезекті карантинге дайын ба? Алматылық әріптесім Арна Дүйсенің бейнематериалы. Алматы бойынша коронавирус инфекциясынан 2100 адам үй жағдайында ем қабылдап жатыр. Бұл ретте дәл қазіргі толқын бұған дейінгі штамдарға қарағанда әлдеқайда жеңіл өтіп жатқан көрінеді. Яғни респираторлық инфекциялар түрінде. Оның өзінде қандай жағдай болмасын, сақадай саймыз дейді дәрігерлер. Бүгінгі күні бізде медициналық қызметкерлерден тізім қор резерв дайын. Оның арасында бұрын коронавирус инфекциямен науқастармен жұмыс істеген қызметкерлер, кіші мамандарды, орта медбикелер және дәрігерлер санында. Егер қандай да бір жағдай болып, ауру саны өсіп жатқатын болса, бізде дәрі-дәрмектеріміздің саны, медициналық басқа да құрал-жабдықтардың санында, төсек орындарда және дайындалған кадрлардың санында жеткілікті. Десе де жедел респираторлы вирустық инфекция бойынша қазір жағдай тұрақты деп бір қуантты. Ал бизнес өкілдері болса, бір үміт, бір күдікпен жүр. Егер тағы бір локдаунды бастан кешетін болса, көптеген компания жұмысын тоқтатуы мүмкін деп болжады сарапшылар. Осыған орай, кәсіпкерлер мен экономистер ел билігінен коронавирус індеті қайта өршитін болса, шағын және орта бизнестің жұмысын шектемей, бір жүйеге келтіруді сұрады. Наше правительство не хочет доводить ситуацию до... Егер біздің үкімет жағдайды ушықтырып алғысы келмесе, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсыныстарын орындай бермеу қажет. Эпидемияның дамуын қатаң бақылауға алсын. Менің ойымша біршама тәжірибе бар. Кәсіпкерлер болса, несиеден көз ашпай отырмыз. Жалақының өзін жартып беріп жатқан жоқпыз дейді. Оның үстіне 2,5 жылда өтемақыға сол бойы қол жеткізе алмағандықтарын айтты. Сондықтан бизнесті өлтірмес үшін шара қабылдауды бүгіннен бастау керектігін айтты. Арнат Дүйсен, Болат Айтмолда, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы.